Ага, қазір мен саясат туралы деген құрылтай болып атыр, есіп атқан шығарсыз. Енді саясатты айт кетпеу болмайды, өткені өте маңызды уақыт болып тұр. Осы саясат туралы тоқтап кетсек. Енді бұл жерде барлығы сол саясат құрып атқан, ел басқаруға тырысып атқан, ел түзеуге тырысып атқандардың бәрі неден туындайды? Қарап отырсаң, меннен туындайды да. Мен деген нәрсе бар. Алла Тағала бізге мен деген сипатын берген да. Яғни мен мінекей. Мен соны білуім керек, мен мына істеуім керек, мен айтқаныммен жүру керек деген пиғылдан туындайды да. Енді сол мен деген нәрсені оны басқару үшін ол неден пайын адам өзін тауы керек. Ол адамның өзі. Өзі деген не? Ол адам сенің тәнің мен жаның. Неге? Сен өзіңде тұр. Алланың өзі деген сен құдайлық сипатың. Сондықтан сол әр адам өзін тану үшін соны Құранда ескерткен. Сендер өздерің қауымды түзетпесеңдер, Алла сендер түзетуші емес дейді. Яғни сен Алла түзетпейтін болса, сен ешқашан да өзің тани алмайсың. Ал сен Алла түзету үшін сен өз қауымыңды, жаңа жеті атаңды түзетуің керек та. Соның жүгін алуың керек, сол қиындықтан өтуің керек. Сөйтіп барып сен өзің тануға келесің. Өзің тану деген енді сен істеген күнәларыңды мойындайсың. Аны қателіктерің білесің. Мына нәрсе қате, мына неді дұрыс етіп, соны сен түзеу арқылы сен саған бақ қонады, сен өзің отың басқанын бақытты қыласың. Яғни тосын азап, апат, тардардан сен соны қорғайласың. Яғни отбасыңа береке кіреді. Осындай жағдайда енді осындай жағдайда сен өзің танығаннан кейін сен сол өзің тану арқылы елдің өзін тану жолына сен ақыл айтуға қақың бар. Не, қазір құрылтайынан. Енді қазір құрылтайға барып атқандарын қарасаң көбісі өзің кім екенін білмейдіндер да. Міне, еме ел басқарамын деп атқандар, әуелі ол өзің кім екенін білмейді. Олар білім оқып алған, әр жерден көріп алған, партия арқылы, ана партияда болса ғана ол бәрі болады, түзелуге болады. Ана партияны құдай қылып тұр да. Яғни партия олардың құдай қылып тұр. Партия арқылы бәрін түзеуге болады. Біз заң шығарамыз да, халықтың бәрі өзіне түзеліп кетеді дейді. Ол болмайды. Бізге қазіргі жағдайда мына бейімдеу саясаты керек. Бұл Назарбаевтың істеп кеткен оған ерген басшылардың бұның бәрін түбегейлі оның бәрін бұзу деген ақымақтық та. Кешегі Совет үкіметі қиратқан сияқты. Тағы да біз қиратындығы жоқшылыққа ұшыраймыз да. Оның бәрін бұзуға болмайды. Ол жүйелі жұмыс істеу керек. Оларға мүмкіндік беру керек. Оларға бірте-бірте бейімделу мүмкіндік беру керек. Сондықтан шығуға мүмкіндік беру керек. Сол бейімделу қаяқтан басталу керек. Бейімделу сол бірінші ел басшыларының өздерінен басталу. Ол немін? Біздің мына ата дәстүріміз иман деген нәрсе бар. Сен қанша міне әбләзіптекел қатал заң қой, әр адамды камера қойып қой, сен ұрлық істеген, жемқор, ол дегенді, мысалы ол кекшіл, сен ана сот прокурорды, сен ешқашанда оны өзгерте алмайсың. Ол бәрі соны орындайды. Ол орнына келсе екінші біреу келеді. Ол келе береді. Халық өзгермей, олар ешқашанда өзгермейді. Сондықтан не керек? Бұл жерде бізде құдайдан қорқу заңға керек та. Сондықтан сол құдайдан қорқылды қорқ дегенмен де сен ана жалаңға жалаң бұт жүрген, қалай бұт жүрген, ана жалаң бұт жүрген, мына кешегі мына отырған енді саясат қыру Сәрсенбаев. Інісі қайтыс болды, екіншісі онан кейін тағы қайтыс болды, ол айтылды ғой. Сөйтіп жүріп ол құдайдан қорқып атқан жоқ. Мен барып айтқан. Әуел құдайдан қорқа білу керек деп. Құдайдан қорқып атқан жоқ. Мен қалай да бұның бәрін мен түзейін дейді да. Ол өзін түземегеннен кейін құдайдан қорқпаған құдай түземейді бізді. Сондықтан бұған не керек? Содан құдайдан қорқатын басшыны қалайда тағайындау керек. Егер де құдайдан қорқатын басшы болатын болса, құдай оның өзіне хабар береді. Мінекей. Құдай өзінің өзіне хабар беретін болса, бізге тек қана осы партия арқылы біз заңды түзеп, біз мына ақпараттық жүйені түзеп, біз әйелдігін онымен біз тағы мемлекет болып аяғымыздан тұрып кете алмаймыз. Бізге мына дінді, мінекей, рухани жағын бәріне биік қоятын, соны халықтан талап ете білетін осындай басшы керек та міне. Жан жақты болу керек ол. Сайланған басшы жан жақты болу керек. Сондай жағдайда ғана мына сол жан жақты болған басшы ол міндетті түрде не нәрсені шектеуді, не нәрсені рұқсат беруді біледі. Ел басшысы сол өзі хабар ала білу керек та. Ол білу керек, хабар алу керек. Қазіргі біздің мінекей Назарбаевтың ол жақсылығын айту керек. Бірақ оның ақыл неге жетпеді? Оның ақылы ақылға мына дінге жетпеді.
оның ақылы мына ғылымның не екенін түсінбеді. Соған жетпетті, осы жағын рухани тоқырауға түсіргеннен кейін біз осында күйзеліске ұшырап отырдық та. Өйткені сол халық өзіне рухани азықты қайдан алатын білмегеннен кейін, қазір біз осындай жағдайға жеттік. Жанымыз азды, біз табиғатқа, әлемге қуат қоспағаннан кейін, өлдіру қуат қоспағаннан кейін, елдің тағдыры бұзылды. Елдің тағдыры бұзылғаннан кейін қылмыс та көбейді, жұрттың бәрі ақымақтық та пайда болды, біздің жастарымыздың азғындауына келіп тұрды, мәдениетіміздің қирауына келіп соқтырды, оның бәрі кішкентай ғана иман деген нәрседен пайда болады. Сол иман, сол Назарбаев елбасының өзінде сол болмады, жоғалып болды иман. Иманның бәрін дүниеге сатып жіберді. Енді Құдай біледі не болады екен, бірақ деген енді айту бойынша Қосанов қайтып жатыр мына оппозиционерлер. Сен біле тұра жиналмайтын болып осы неге барасың дейді. Оны сен неге жаңағы сайлауға түскенін, олардың әрекетін заңдастырғанын дейді. Оларды да түсінуге болады бір жағынан. Бір жағынан енді деген сайлау әділетті өтеді деген күмән жоқ, әділетті өтпейді, бәріміз біліп отырмыз оны. Енді Құдай біледі неге келді. Бірақ қазақтың салт-дәстүрімен осы тығырықтан шығуға болады ғой. Мына қара, мен сен қазір осы сөйлеп отырғанда сөзіңнің өзінде пәтуасы кетіп қалды да. Енді қарасаң, сен қазір көп осы зерттеп жүрген тілші қағымдарын жоғары тұрсың ғой. Қанша дегенмен құдайлық деге ендің. Енді кім біледі, егер де сенен де мүмкін маманды жоғары дәрежелі мамандар бар, солар келіп неге сұрақ қоймайды? Соны сұрағаны кеше пенделікте көрдік қой. Сұраған сұрақтарының өзі түйден түскенде әшейін бір дүңк-дүңк етіп, я дінді білмейді, я басына айт, ана отырған қазір көк терезені ашып қойып қалған көрген, шариғат не дейді, шариғат не дейді деп сұрап отырады да. Ай, шариғат Құдай емес қой, ол не дейтін? Оның тілі жоқ шариғатта, онда жан жоқ шариғатта. Ол шариғатты біз қолдан жасадық қой. Шариғат бұнда не дейді дейді да? Құдай не дейді демес, ана соның аман тасыған деген атының өзі бір үрінем. Сөйтіп шариғат не дейді деп отыр да? Осының бәрі, осындай ақымақтықта енді сенген біз дейді, бәрін біліп отырмыз деп отырсың да? Саясаткерлердің сөзін айтып отырсың. Құдай біледі деп тағы айтып отырсың. Міне бұл жерде қазір неге? Күннің ертең не болатынын біз білмейміз. Мейлі. Ертең қандай елбік салатынын біз білмейміз. Құнды кім болады? Соғым қазіргі бізге хабар келіп отыр. Хабар қандай болып отыр? Мынасындай бір не жағдай пайда болады, халық көтеріліске шығады деп отыр. Халық көтеріліске шығады, ол көтерілісті ғой. Осы көтерілісті ұйымдастырып отырған сол қазіргі мынау қарсылық күштер, оппозиционерлер. Бұлар сендер ана сайлауға бармаңдар, сендер өйтіңдер, бұны бүйтіңдер деп осындай не қылып отыр да, бұны жерде не болу керек еді? Осылардың бәрі біз жиналып Құдайдан сұраған кезде, Құдай айтар еді бізге не істеу керек екенін. Құдай хабарын береді де, біз Құдайымдан хабарын бердік қой. Құдайдың хабарымен жүрсек, өзінен өзі орындалар еді ол, бірақ оны орындатқызбады. Құдайдың хабарын жеткізбегенімен оның бір бөлек кетті. Енді біз сол кезде айтып Құдайдан сұрайық, халық болып жалбарынайық, құрбандық шалайық. Ондай жағдай қандай болуы мүмкін? Мүмкін Назарбаевтың тілін байлап тастайтын шығар. Ал Құдайға түкке де тұрмайды. Мүмкін Тоқаевтың жанын алып кететін шығар. Біз соны ойламаймыз да. Құдай егер де қалайтын болса, сенің ана басшыңды Тоқаевты қазір жоқ қылады. Бүгін бар, ертең жоқ. Осында Дариғаны мүлде басымен қайғы айтты ғой, басымен қайғы болып кетеді деп. Сендердің бұтаңдарың соны Құдайдың егер де түскен үкімін оны бұзушы, оны басқаша бұрушы жоқ деген. Енді Құдайдан үкім шықты, түсті. Ел басына қалайда иманды басшы келеді, бейім дейтін. Деп түсті ғой үкім. Түсті, бірақ біз сонда да қазір 40 шақ қып біз өзіміздің айтқан мен білімге батым қосан болмайды. Болмайтын себебі оған қандай кедергі болады, ол тосу болады, әйтеуір тосу болады. Сосын тағы оны көтеріп неден пайда болады, онда біз қазір білмейміз. Ол мүмкін қазір мына ел биліктің шығарып атқаны жұртқа жалған жаңағы дауыс бергізеді, соны бүріп болады, соған халық ашуланады. Немесе ана желтоқсан сияқты халықтың ана ашуына тиіп жібереді, халықты Құдай көтеріп жібереді, жындарды кіргізіп жібереді, халық басқарушы кетеді, көшеге шығарып қирата бастайды, жындана бастайды. Неге? Құдайдың қолында тұр ғой. Соған әкеле жатыр ма деп. Соған Құдайдың қолы, Құдай неге істеді? Біз бейбіт түрде өзіміз Құдайды тыңдағымыз келген жоқ. Енді ана тағы да тыңдағымыз келген. Осындай жағдайда Құдай осындай елді қарсы, Құдай қарсы қояды.
Елді қарсы қойғаннан кейін, оған енді айтып отыр, милициямен күшпен басады. Мына дайындалып отыр. Дайындалып отыр. Бір-бірімен соғысуға дайындалып отыр. Шетелден қару күштер енгізеді деп отыр. Сосын сол уақытта Құдайдан тағы да үкім түседі. Үкім түскен кезде мүмкін Назарбаевтың жанын алып кетеме, айтып бір сондай болады. Сол уақытта Тоқаев шетел қашады деп отыр. Сөйтіп бар біз қайттан өзіміз Аллах, сол баста айтқан Құдайдың сендер осында емна бейімдейтін иманды басшы іскер талап қоя білетін басшыны сайлайсың деген. Біз сол жерге сонда келеміз. Сонда қаншама нәрсені жоғалтып келеміз. Қаншама шығын болады. Қаншама халықтың жүйкесі тозады. Көрдің бе? Осындаймен біз енді баста берген хабарға тыңдамады ғой. Бәрі соған келеді. Сонда анау тұрған саясаткерлердің айтқаны болмайды. Бұл жерде айтқан мына отырған біздің ел биліктің айтқаны болмайды. Бұл жерде біз сайрап отқан біз былай деп біздің де айтқанымыз болмайды. Құдайдың дегені болады мінекей. Біз осыған кеп тірелдік. Бірақ сол Құдайдың дегені болсын, мына соған арасында кеп кетті мына біздің әсіресе осы дінде жүрмейл мына өзі Құдайшымын, мына арандатуға қосылуға болмайды мінекей. Ол дұрысы, Алладан біз құрбандық пенен өзіміздің амалымызбен Алла тағалан тілейік. Алла тағала бізді қазақ елін мұндай қырғыздағыдай бір-бірімізді қиратуға, бір-бірімізді жауласуға, қан төгіске апармасын деп. Бірақ біз соған қарай келе жатырмын. Бұны соны, қазір соны мына ел бекінің өзі қалап отыр мінекей. Қалап отыр. Дайындалып отыр. Біз қалай да өзіміздің саясатымыз сенде ел қыламыз деп отыр. Құдай ол бұл саясаттың бәрін жойыл деп отыр. Тағы біреуге хабар келіпті, бір әйелге. Аспаннан дейді, дауыс келіп тұр дейді. Ана орысша дейді. Кім саған халқың атынан уәде беруге уәде рұқсат берді деп сондай бір дауыс келіп тұр. Мына қазір көріп отыр да, осындай жағдай болады деген сөз. Бұл үкім қазір түсті. Қазіргі біз сырттан бәрі тыптың сияқты болғанмен ел билердің оттарының басында өз бастарын сынақ басталды. Олар өздерін ала сапаран болып отыр. Бірін-бірімен қырысып отыр. Ертең Құдай сендердің мына тыққандарыңды қай жерге мына қазба байлықтарын шетелге барып, арзанға бағалатып әкеліп, оны қайттан қымбатқа салған осылардың бәрін Құдай өзі ашып береді да. Соған мамандарды біз ертең дайындаймыз. Кез келген осы тұрған ел басшының істеген ұрлықтарын ашып беретінді, Құдай рұқсат беретін болса, біз жариялайтын боламыз соның бәрін. Мына нөмір не дейін беріледі. Құдайдың қолынан бәрі келеді да. Біздің қолымыздан түк келмейді. Сондықтан ағайындар, мына қандай жағдай болсын, біз қалай да өзіміздің елдігімізден, өзіміздің бұрын ізімізден жалмау керек та. Еуропаның келіп, Еуропада осылай болды, мына Украинада бұлай болды деп тықпалағанмен, оны Құдай енді қаламайды. Біз қазақтың дәстүрімен, қазір сол шырылдап аруақтарының айтып атқан Құдайдың хабарын жеткізген сонымен жүрмесек, біз мейлі мүмкін сен дүниеде керемет бола бер, бірақ өмірде бақытсыз болып өтесің. Саған Алла тағала осы дүниенің бәрін беретті, шырылдатып бүкіл ұрпақтарыңды алып өзің нәсіліңді өзгертеді, онан не пайда? Қазақ болудан қаласың. Сонан дұрысы, біз өзіміздің адамдық сақтауға тырысайық. Жеріміздің өзіміздің перзенті болуды ойлайық. Біз қалайда біз өзіміздің бірлігімізді сақтайық. Қалайда қазір осы Құдайдың беріп жатқан хабарын, егер де сол ел басшылардың біреуі келіп, сол амалын орындап, біздер арқылы мына сұрататын болса, не істеу керек айтар еді. Бұна хабар келді, осындай аласапыранға байланысты бізге әруақтардың басын көтеру керек міндетті түрде. Соған ертеректе оразаның алдында хабар келген, Қабанбай батырдың басын көтерсеңдер, мына ел биліктерінің бәрін тәртіпке салады деген. Абылайхан атаның басын көтерсеңдер, осы кімнің осы ел билеуші болатынын Абылайхан өзі қорғап реттейді дегенмін. Осыған байланысты біз енді Абылайхан басын көтеруге талап қылдық, сұрадық, бірақ Абылайхан атамыздан хабар келді. Қабанбай батыр менен үлкен, жасы үлкен деп. Бірінші Қабанбай батырдың басын көтеріңдер, сонан кейін менің басымды көтересіңдер деп. Сонымен біз келесі аптаға Құдай қаласа Қабанбай батырдың басына сапар шегеміз. Қабанбай батырдың неге Астананың түбінен мына жерден белгі салып оның да хабары келді. Қабанбай батырдың бұрынғы замандағы сұрған өмірі сол ол кезде де батыр болған, сол бұрынғы өмірі осы жермен байланысты екен. Бұл жерде де Қабанбай батырдың аты басқа бұрынғы өмірі жатыр. Сол енді Қабанбайдан кейінгі қарагерей Қабанбай, бұл жерде қарақыпшақтың әулеттері болған. Қарасай.
Сол енді солтан екеуінің де белгісі бірдей, мен белгісін алдым. Қабанбай батырдың қай жерде жатқанын белгісін алдық. Қай маңайда екенін белгісін алдық. Басында не бар екенін белгісін алдық. Енді бірақ нәрсе қалды. Бізге сол жолға шығып, сол жерді тауып алып, белгіліп, халыққа жарылып, халық сол жерге зираттаса, ұрпақтар барса, осы мазарын салса, сосын әрі қарай өзі реттеледі. Одан кейінгі келесі кезек енді Абылай хан атамыздың басында шамалы әлі толық болмағанмен де жобасын көрсетті, қай жерде жатқан. Оған да толық басына белгісін аламыз. Абылай хан атам, Қабанбай ата арқылы біздің ел білушілігінің осы саясаттың мәселесі осы шешіледі. Әне. Соған жетейік. Әне, солай болсын.